Хабарымызды жалғастырамыз. Тбилисиде қазақтың ұлы ақыны әрі ойшылы Абай Құнанбайұлына ескерткіш ашылды. Бұл салтанатты шара былтырға жоспарланған болатын, бірақ пандемия салдарынан кейінге шегерілді. Енді хакімнің бейнесі қос халықтың достығына алтын көпір болмақ. Грузиядан жеткен сүйінші хабарды Ернат Мелсұлы жеткізеді. Тбилиси төріне Абай ескерткіші орнатылды. Ашылу салтанатына Қазақстанның индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі Қайырбек Өскенбаев пен Грузияның экономика министрінің орынбасары Геннадий Арвеладзе қатысты. Жиында екі елдің арасындағы достық қарым-қатынас туралы келелі әңгіме қозғалды. Оның үстіне биыл мерейлі жыл. В этом году исполняется 30 лет. Биыл екел арасындағы дипломатиялық қарым-қатынасқа 30 жыл толады. Бұл ескерткіш екі халықтың арасындағы достықтың рухани көпіріне айналып отыр. Грузия қоғамында Абай сөзіне сұраныс жоғары. Былтырғана грузин тілінде шыққан Абай шығармаларының жинағы баспадан қайта жарық көргелі отыр. Бұл ойшыл туралы мен Қазақстанның Грузиядағы елшілігінен естіп білдім. 175 жылдыққа орай шыққан Абайдың кітабы кабинетімнің төрінде тұр. Толық оқып шықтым. Оның поэтикалық қуаты, философиялық ойлары қатты ұнайды. Ескерткіштің ашылғанына қуанып тұрмын. Салтанатты рәсім соңы қазақ әнімен биіне ұласты. Тағы бір үлкен қуаныш ескерткіш бой көтерген даңғылға да Абайдың есімі беріледі. Ернат Мелісұлы, Юлия Тужилкина, Хабар 24, Грузия, Тбилиси.